Старцермен бірге Дина Төлепберген тіліне түрде астарлы ақиқат. Кеуім көзіме шөп салып тоқал алғысы келет. Маған құлдай қарап, соңында талақ айтып тайып тұрды. Құлаққа түрпіде естілетін бұл жат тірлік жайлы 25 жастағы кейіпкеріміз айтып отыр. Нұргүл Сейтмахамбеттің өзін дін танушымын деп таныстырған күйеуінен көрген қорлығы бүгінгі бағдарламамызда. 25 жастағы Нұргүл Сейтмағамбеттің елге қарауға беті жоқ, көшеде емін-еркін жүре алмайды. Оған себеп күйеуі Нұргүлден және некеден бас тартып талақ берген. Енді бұл талақ деген не деген әңгіме деймін да? Сонда мен қалай өмір сүрем, маған талақ берген қатын деп айтады ғой. Ертең менің бала-шағам барса, мектепке барса, не болады сонда? Әкесі талақ беріп қойған. Маған не үшін талақ береді? Мен бір жерден жаңылыс бастым ба? Нұргүлдің айтуынша, күйеуі оған сатып алған қолдай қарап келген. Мен сені 300 мың теңгеге сатып алған, мен не істесем де өзім білем деді, күйеуім маған айтты. Талақ әйел атанып кеткен Нұргүл абыройын сақтап қалу үшін өз ақиқатын айтпақша. Ендеше студиямызға Нұргүл Сейтмахамбетті шақырамыз. Сәлеметсіз бе? Көрілетіңіз, сіздің ақиқатыңыз қандай? Менің ақиқатым, менің қазір тұрмыс құрғаныма 5 жыл болды. Сол 5 жылдың ішінде мен ең бірінші енемнен, қайын сіңілімнен, одан кейін күйеуімнен, ең соңғы атама дейін менің намысыма тиіп, қазір мен қорлап отыр. Біздің редакторларымыз сізбен сұхбаттасқан кезінде менің құным 300 мың теңге, күйеуіңіздің айтқаны жөнінде айтыпсыз. Бұл сонда қандай құн? Бұл құн, яғни маған кешірімге берген ақшасы туралы айтылған бұл жерде. Маған кешірімге 300 мың теңге берген, оны соны айтып тұр. Яғни бұл жерде оның басқа әйелдермен жүріп, мен сол кезде білдім ғой, сен неге маған бұлай жасайсың, сен қалай басқа әйелмен барып бірге жатасың деген сөзді мен оған звандап сұрағанымда, мен сені 300 мың теңгеге сатып алған, мен не істесем де өзім білем деп маған айтқан жауабы болады. Яғни сізге құлдай қарап отыр ғой? Иә, тура солай. Айтыңызшы, неше жасыңызда сіз тұрмысқа шықтыңыз? 20 жасымда тұрмысқа шықтым. Қазір жасыңыз қаншада? Қазір жасым 25-те. 5 жыл? 5 жыл болды. Сіз біздің редакторларымызға күйеуіңіздің, жалпы күйеуіңізбен бірге бақытты өткерген күндердің сәтін бейнеленген суреттерді беріпсіз. Сіздің рұқсатыңызбен көрсетсек. Мына кісі кім? Таныстырып өтіңізші. Бұл менің күйеуім Есей Сәлімбай Амангелдіұлы. Сәлімбай мырза қазіргі таңда қайда жұмыс істейді? Сәлімбай мырза Сарыағаш қаласында медреседе жұмыс жасайды. Медреседе жұмыс? Медреседе жұмыс жасайды. Не істейді медреседе? Ұстаз болып істейді. Ұстаз? Ұстаз. Яғни дәріс береді ғой? Дәріс береді. Бұл кісі негізі Шымкент қаласында істейтін, Тастай медресесінде. Одан кейін осындай қылықтарын ескере келе, мұны Сарыағаш жіберген. Ол ұстаз болып емес, ол жаққа тәуір жинауға ма, сондай болып кетті. Уже бір саты төмендеді. Бірақ сен осындай зина жасап атыр екесің, осындай тірлік жасап атыр екесің деп, ешқандай медресе бұл кісіні жұмыстан аластатып тастаған жоқ. Қазіргі таңда жұмыс істеуде? Қазіргі таңда жұмыс жасайды, иә. Яғни оқушыларға, студенттерге кімге ол сабақ береді? Бәріне береді, медресеге. Медресеге кім келеді, соларға береді. Күйеуіңіздің жасы нешеде? Жасы 27-де, 30-ға әлі келмеген. Арнайы діни сауат алу үшін бір жерде өзі оқып беді? Негізі сол кішкентайынан медреседе оқыған, одан кейін Түркияда оқып келген, бірақ арнайы бір дипломы, бір нәрсесі бар екен. Жалпы жоғары білімі туралы құжат бар ма? Құжатын көрмеппін осы. Діни сауаты туралы айтал? Діни сауат жоқ, тек медресе. Күйеуіңізбен қалай танысқаның жөнінде айтып бересіз бе? 5 жыл бұрын осыдан. 5 жыл, иә. Ол негізі атам арқылы танысқамыз біз. Осындай бір іс-шара жасадық. Біздің ауылдың кісісі болатын ол кісі. Ел ардақтысы деген бір медаль алып, соған іс-шараны мен ұйымдастырып бердім, жүргіздім. Сол кезден бастап осы атамыздың үшінші әйелі мен сол баласын алып келген, екі баласын сол кезде көрген мені. Мен осылай жүргізіп, барлығын бергенімде, содан кейін қалмаған олар. 6 ай бойы әкесі де өзі де қайта-қайта мазалап, сөйтіп 6 айдан кейін алып қашқан негізі.
Әр келген сайын, мен сен алмасам болмайды, мен өлем, Шымкентке жет алмайым деп, менің аяғыма кеп жығылып отырып мен алған. Сен әкең төрт әйел алғанда, сен алмайым деп тұрсың ба? Ертең менің өмірімді сен қорқыласың ғой дегенде. Жоқ, мен төрт әйел алып, әкеміз қазір біз бақытты болып отқан жоқ біз. Мен ондай қадамға бармаймын деп, маған уәдесін беріп, аяғыма жығылып тұрып мен алған ол. Ал сізде оған деген қандай да бір сезім болды ма? Оған деген ешқандай сезім болған жоқ. Неге көндіңіз? Неге көндім? Енді тағдырыма жазылған солай шығар. Мен ешқандай сезімде болған жоқ, жақсы көрушілікте болған жоқ. Бірақ мен бардым. Мен келім болып аттаған күнақ, бірақ барлығын шет жағасын білдім. Сіздің бірінші некеңіз? Бірінші некем. Иә, әрине. Бірінші некем. Сүймесеңіз де арада неше бала дүниеге келді? Екі бала. Одан кейін, барғаннан кейін енді күніге көріп жүргесін ұнатасын, жақсы көрдім, бауыр бастым, оған екі перзентін дүниеге алып келіп бердім. Бірақ соған дейін уже өміріміз күніге әртүрлі. Не себепті сізге талақ берді? Не себепті талақ берді? Негізі ол талақ деп маған тікелей өзі бетіме айтқан жоқ келіп. Оны деген атам береді екен. Мен осыны түсінбедім. Осы үшін шырылдап келіп тұрмын да. Меген маған кеуім неге талақ бермейді, не үшін маған атам талақ береді. Сіздің атаңыз сізге талақ береді. Атам маған 6 ай бұрын келініміз жақсы болмапты, біз оған талақ беріп жібердік. Негізі ұстаздар бұл жерде талап етіп отқан сияқты. Сен қайтадан барып медреседе жұмыс жалғастыруың үшін сен әйеліңе талақ бересің, одан кейін қайтадан қызметіңді жалғастырасың. Бұл ұстаздарға не үшін керек? Сонда ол маған талақ бергенде, оның бүкіл зина жасағаны, бүкіл әрекеттері кешіріледі, ол пәк болады да өмірін жалғастыра береді. Бұл жерде мен зардап шегіп тұрмын. Маған талақ береді. Не үшін береді? Менің қандай қылығым үшін береді? Мен олардың барлық қорлықтарына көніп келдім. Қарындасы мен шешесінің істемеген иттігі жоқ. Өзінің мақұл қаншасын кешірдім мен білсем де. Барып неше түрлі әйелдермен өйтті, бүйтті, мен бәрін кешірдім. Арада бала бар ғой. Барлығын кешіріп келгенде енді атамыз осындай әңгіме айтып отқанда мен бұған шыдай алмадым. Талақты күйеуі өзінің әйеліне береді. Яғни не болмаса, не болмаса зұлымдық көріп, мен өзімнің күйеуіммен тұра алмаймын дейтін сондай әйелдер өзінің күйеуінен талақ талап ете алады. Күйеуі талақ бермеген кезде оны қазы дейді, яғни сот, біздің қазіргі тілмен айтқанда сот органдары оған талақты алып береді. Егер қайынатасы талақ беріп жатса, ол қайынатасы талақ беріп жатса, ол талақ түспейді. Міне, көрдіңіз бе? Демек, оның қайынатаңыздың беріп жатқан талағы заңсыз ғой, қабылданбайды. Қай жерге жүреді? Ұстаздардың әйелдері бар ма, басқалар бар ма? Сенің атаң өстіпті ғой, саған талақ беріп жіберіпті ғой. Кім жаман? Сәлімбай ұстаздың әйелі жаман болыпты ғой. Содан кейін кетіп қалыпты ғой деген әңгімелер өте көп та бұл жерде. Қазір заңды бізде некені тіркейтін ол мемлекеттік орган, яғни ЗАГС. Дұрыс па? Әрине. Енді сол заңды түрде ол неке бұзылған болса, ол автоматты түрде қазір фатуа бар, ол кісінің некесі бұзылатын болып есептелінеді. Ол талақ айтсын, айтпасын. Егер әйел адам талап қылған кезінде. Талақ деген саған неменеге бүкіл елге сені пазор қылатын нәрсе емес қой, ол пазор болу керек қой. Сен оған неменеге атаң талақ, төрт қатын алып үйренген атаң талақ деп айтты екен деп, өзі кім, сөзі кім ондай атаның? Талақ берудің де өзінің орнында. Сен сол құтылғаныңа қуануың керек меніңше. Соны айтам. Үндемей ғана кете бермейсің ба? Ақыры құжатпен бәрін жоқ. Міне, талшыбықтай бұралып тұрсың, солқылдап тұрған жасың. Бүгін айтылады, ертең ұмытылады. Сондай төрт әйел алған атаң бар, анандай енең бар, анандай күйеуің бар семьядан құтылғаныңа рахмет айтып кете бер айналайын. Менің айтар ақылым сол саған. Оған немене жылап еңіреп, мұнда келгенде күйеуің қайтып келгенде не болады саған енді? Енеңіздің сізге қол көтерген кездері болды ма? Кездері болды. Қалай рет? Менің жүкті кезімде бір осындай ұрыс жанжал болып қалған кезінде мен кетем деген кезде кетпесін деп былай тура есіктің алдына келдім, ар жағында кухня болатын, сол жерден пышақты әкеп тұрып кетсең өлтірем, кетпесін деп қызы екеуі болатын, маған тура сөйткен. Ішімдегі балам 3 айлық 4 айлық кезінде болған. Ол кезде атам да жоқ, жолдасым да жоқ, олар көбінесе үйде болмайтын кісілер негізі ше. Ол болмайтынның да себебі бар екен ғой, сөйтсем мына жақта жатыр екен да, мен оны енді біліп отырмын. Мына жақ дегенің сол қай жақ? Мына жақ дегенім оның әйелдері, басқа әйелдерін айтып тұрмын, күйеуімнің, жолдасымның. Бір емес бірнеше әйелі бар дейсіз ғой, қайынатаңыздың да. Иә. Қалыңмалын міндет қылған күйеу қалыңдыққа сүйеу бола ала ма? Нұргүлдің енесі не дейді? Жарнамадан соң жалғастырамыз.
аяққа да, талаққа да тойдым деген Нұргүл Сейтмағанбет дінтанушы күйеуін кінәлап отыр. 20 жасында қосылған дүмше молдам дүбәралық танытты дейді ашынған бойжеткен. Эфирде Астарлы ақиқат, және біз жалғастырамыз. Қайын атаңыз туралы айттық, ал енеңіз не дейді? Ол кісінің отбасында болып жатқан бұл жағдай жөнінде хабары бар ма? Хабары бар. Кухняда қыз екеуі шай ішіп отыр екен. Менің жаңағы 3 жасар балам барады, апа шай ішем деп. Шай жоқ деп айғайлап береді та балама. Апа не болды, бір пиала шайыңызды бересіңші дегенде. Шай жоқ деп аузына келгенін айтып, ыстық шайнекті маған қарай лақтырып жіберді. Сіз не бұл істеп тұрғаныңыз дұрыс па дегенде қыз екеуі маған жабылады, ауыздарына келген айтып. Екі баламды алдым дағыны бөлмеме кіріп, есікті құптап алдым ішінен. Сонда да қоймай, есікті теуіп кіріп, екеуі менің жағама жармасып кәдімгідей. Солай мені екеуі екі жақтан ұрып тепкілеген. Сол кезде барып болды анау қызы. Болды, апа, болды, қазір біреу кеп қалады, апа, жүрші, болды, қазір өйтіп қалады. Екі балам шыңғырып жылап отырнау қасымда, қарамайды оларға. Сонымен атам азбандатым, осындай жағдай болып атыр дереу келіңіз десем, ой, Нұргүл білмейсің ба, олардың күн күркіреген кезде солай арқалары ұстайды ғой дейді. Мен сонда олар қажде арқалары ұстайды күн күркіреген кезде деп, мен соның бәрін көре беруім керек па? Күйеуіме звондасам, жоқ, мен кетіп баратырмын, Таразға семинарға барам дейді. Тап қазір ғана сіз айтқан оқиға жөнінде сіздің енеңіз де бізге айтқан болатын. Бірақ оның ақиқаты мүлден басқа. Тыңдаңызшы. Не болды, не? Не демекші маған? Маған не айтқың кеп тұр? Бірізде демекшің ба, деді тағаны. Ішіп отқан шайнегімді лақтырып жіберді жерге. Сосын мен қатты ашуым келді, қорландым да. Ішіп отқан шайнегімді жерге лақтырып жібергенсің. Енді мен просто тәрбиелегім келді оны. Ей, не болды саған? Не қылып өйте бересің, дедім да мен. Сөйттім тағаны, мен жерде бір екі мәрте биттім, пішелді, биттім. Не деп биттіп түрттім де жерінен. Сол ғой енді ұрып қойып жіберіп жатқан сол шығар. Өзінің баламменен болмайтын неге ренжісіп қалады да үйіне кетіп қалып жүрді. Оны еш сондай өзінің еркелігі шығар деп ойлаймыз ғой. Мінезі сол ғой, мінезін көрдім, көріп жүрдік қой. Балдарды ойлау керек. Балдардың тәрбиесін ойлау керек. Баланы қинауға болмайды, балдардан алуға болмайды, балдарды қинап. Бұндай осындай дәрежеге жеткізуге болмайды ғой. Келін деген қазақтың қызына жараспайтын нәрсе. Осындай жерге жеткізу деген. Енесін, атасын, енесін осындай нәрсеге жеткізіп, осындай нәрсенің алдына алып келу деген ол қазақтың қызына жараспайды. Ұят нәрсе. Мына жерде жылап отырған енем да кәдімгі актриса болып тұр да. Бұл шын өмірде басқа, мына жақта басқа. Бұған енді менің ар намысымды таптап жатыр да бұлар. Мына енем тур менің Осяққа келгенде звондаған. Екі бала да бізден емес, дәлелдеп бер деп маған кәдімгідей аузына келген сөзді айтқан. Дәлелдеп бер деп, яғни екі балаға да күмәнмен қарап отыр. Екі балаға күмәнмен қарады. Түнгі екі демейді, бір демейді. Есікті ұрмастан кіріп келеді. Көкеш үстің жабылды ма? Сіздердің бөлмелеріңізге? Менің бөлмеме кіреді. Екіде, үште, бірде. Үстің жабылды ма? Деп көрпе әкеп жауып кетеді, басқа қылып кетеді. Болады ондай енелер, болады, болады ондай. Одан кейін, мен оны қызғанбаймын, мақұл солай жасасын. Одан кейін біздің арамызды бөлу үшін көп тірлік істеген. Сіз актриса деген енеңіз бүгін студиямызға келіп отыр. Қазір бетіне басып айтайық сіздің ақиқатыңызды. Ендеше енеңіз Кенжегүл Есей мен абысыңыз Үрзаданы. Асар уақытың студиясына шақырамын. Кенжегүл ханым, сізді актриса деседі. Жалпы біліміңіз бар ма? Қай жоғарғы оқу орнын бітіргенсіз? Мен колледж бітіргем, орта білімді агро колледж бітіргем. Қай колледж мамандығы? Агро колледж. Агро? Иә. Актрисаға қатысыңыз жоқ? Ешқандай да актриса емеспін, өз актриса болып отыр ғой бүйірде қазір. Сонымен анау шайнектің мәселесін шешіп алайықшы. Ол шайнектің, кімді ұрды? Шайнектің мәселесі болғанда, мен шай ішіп отқам, далада күн салқын тұрған, қасында екі немерем бар. Сосын кейін Нұрғалына екі бала жорап қалады ғой, үйге кіргісі айтпесе үстіне бірді кигісі дедім. Олар вообще далада жүрмеген ол кезде. Сен қасыңда отырған скамейкада, сен өтірік, мен сөйлеп болайын, сосын сөйлейсің. Тұра тұр, жарыспа. Сөйлеңіз. Жарыспа. Сөйлеңіз. Содан кейін үйге кіріп кеттім. Үйге кіріп кеттім, мен таң шайды менен басқа ішіп қойған тұғын. Мен кейін келдім де кухняда өзім іше салайын деп шай ішіп отырғанмын. Сөйтіп шай қойып ішіп отырсам, келді саған не дейсің, не демекшісің маған? Бірсі деген келіп тұрма деп екі бүйірім таянып тұр маған. Сосын біртүрлі болды жүрегім. Сосын мен не деймін саған, ештеңе демеймін, Нұргүл дедім. Сөйтіп келді дағына ішіп отырған шайнегімді лақтырып жіберді.
бетіңізге күйіп қалды. Жерге лақтырды. Ыстық шай ғой. Ішіп отырғанша жерге лақтырды. Астындағы тәттісі де лақтырып жіберді. Сосын ашуымға, ей, не демекшің? Нағы бүйте бересің деп мен бүйте бересің бүйттім. Мүмкін қатырақ осы оққа жейін, мен қатты сөйлемегем, ол оққа жейін болған. Сөйтіп ең қатты нем сол болды менің. 5 жылда бір істеген. Сол ұрды мен ұрлап, қорлап қуып жіберді деген ғой бұл. Пышақ тақады, ол бәрі өтірік. Құдай төбемде тұрған, мен бұған пышақ тақаған жоқпын. Нұргүл, сен өтірік айтпа. Мен пышақ ұстап, саған пышақ тақаған жоқпын. Енеңіз қандай шын мәнінде біреуді ұрып соғу немесе пышақпен қорқытуға баруы мүмкін бе? Бұл кісілердің бірде бір кісіге әй деп айғайлағанын мен көрген емеспін. Тіпті осы кісі қанша ауырып атса да өткенде жақында операция болды. Соның бөлмесіне тамағын апарып беріп, шайын апарып беріп, апа өзі тамақ ішпеді сол кезде ше. Осы кісінің жағдайының барлығын жасап жүреді. Бұл кісі қайта ерегісіп, апаның тігіп берген нелердің барлығын кимейді де, қарамайды да апаға, иә. Сен оның бәрін қақтан білесің бе? Сен қақтан білесің. Қалай қақтан білесің? Қандай киімдер? Қандай киімдер? Алжапқыш тігіп береді сізге, барлығын тігіп береді, апа тігінші ғой. Беліңіз ауырса өткенде операция болып, беліңізге байлайтын да қандай ақ тігіп берді? Сіз қандай ақ тақтыңыз? Сол кезде үйде жүргенде қандай еді сенше? Қазір не ақ мүләйімсіп отырсыз бұл жерде? Қандай мүләйімсіп? Сен не білесің? Сен келгеннен бері сен бір рет тұрған емессің ол үйде. Бұл келесі алып, сен вообще той біте салып үйде де қонбаған. Квартира жалдап қойып, сол квартирада тұрып отырған адамдар. Одан кейін тоқтаңыз, мен айтайын. Бірге ме? Апа, қалай? Сіздің жаныңызда тұра ма? Бір шаңырақта ғой, Түркістанда қызметте. Үйде болады, көп біраз болды. Мен карантин болғанда да неше ай болдыңдар? 4 ай үйде тұрдым. 4 ай бірге болдым. Осы кезде жеңшеде бірге үйде болдым. 2 ай. Жаңбыр жауғанда арқаңыздың қозатыны рас па? Еш өтірік. Ешқандай арқам қозбады. Бұның өзінің арқасы қозбаса. Оны айтып отырған өзінің күйеуі ғой. Атамыз ғой айтып отырған. Мен сізбен 4 ай бойы бірге тұрған кезде бір рет те ата мен апаға сәлем беріп, шай бергеніңізді көрген жоқпын жеңше. Керемет актриса екенсің сен де онда. Былай сенің көзіңше де қайын сіңілім мені кеп жұлқыған көрдің ба? Көрген жоқпын. Міне, көрген жоқ. Одан кейін қайнағаның мен ұрғанын көрдің ба? Операцияға бір күн қалғанда ұрғанын көрдің ба? Сіз мысалға ағаның шай тамағын беріп, ата-апаның жағдайын жасап, сол кісінің киімдерін үтіктеп беріп, бір нәрсе істеп беріп отқанда істеп бердім, Құдай көріп тұр, сен көрген жоқсың. Сен кеше ғана дауласпайық. Түсінікті. Сіздердің айтуларыңызша жақсы келін емес, сіздің айтуыңызша бұл отбасы жақсы емес, иә? Сонымен қайынатамыз не дер екен? Тыңдайықшы. Нұргүлдің қайынатасы Шымкент шаһарға аты мәшһүр молда, қамар мекемесінің директоры, әрі республикалық қайырымдылық мекемелерінің төрағасы. Бүгінгі таңда Амангелді Шораулы жергілікті телеарнаға дейін сұхбат беріп, әрбір діни отырыстардың белді мүшесіне айналған. Мына жастарды имандылыққа тәрбиелеу, олар оқу орындарына қол жүрмей оқытып, оқуына жағдай жасап, ата-аналарының келісімімен осы мінекей 18-19 жыл болды. Жастарды осы құран оқуға үйретеміз. Өзгелерге ақыл айтып жүрген ұстаз өз келінімді өзгерте алмадым дейді. 5 жыл бойы осында үйде тұрды бірге. Енді мінездер жараспады. Елден ұят болмасын деп, екі бала бар, осында қайтып келген кейін кіргізіп отырдым үйге. Әйелімді, бала шағамды дауыс шығармай, дыбыс шығартпай. Олай келініме мен 5 жыл бойы сен демедім. Айналайын, қарағымнан басы айтпадым. Бүгінгі дейін. Жалпы халқымызда апа намысыңызға тимесін, бірақ қазақ байыса қатын алады дейді. Неше әйелі бар? 4 әйелі бар менімен. 4 әйелі бар? Сіз нешінші? Мен екіншімін. Яғни тоқал алып беру сіздердің отбасыларыңызда қалыпты жағдай? Қалыпты жағдай ма, жағдай емес па? Мен күйеуім соны қалап тұрса, мейлі дедім. Өзің адамгершілік білсін. Өйткені ол менің балдарымның әкесі, ол жаңағы жынды емес. Мен басымды оған емес, баламның тәрбиесіне, бала тәрбиесіне, үйдің тірлігіне жұмсаймын мен күшімді. Бұл кісі енді 5 жыл түрге, 5 жыл сен ағаңды жақсы білетін сияқтысың ғой? Білет, жақсы білет. Керемет білетін сияқтысың ғой. 5 жыл бірге үйде тұрды. Енді 10 күн кетіп қалады, ешқандай айтпайды. Бұл кісі өзінен өзі хайвай шығарады, өзінен өзі үйіне кетіп қалады, жүктерінің барлығын жинайды. Бір айға кетіп қалды. Е, ол болмағасын апалар тағы 2 айға кетіп қалады. Бірақ апаларына сен оның барлығын қашан көрдің? Бір айға, 2 айға. Сіз мені тыңдаңыз. Мен не үшін тыңдауым керек? Сенің жасың менен кішкентай. Сен мәдениетті болып, керемет болып отырсың да ана жерде. Сен менің көргенімнің біреуін көрген жоқсың. Бір айға кетіп қалдың ба? 2 айға кетіп қалдың ба? Сен оның біреуін көрген жоқсың. Не себептен кетіп атқанын білген жоқсың. Сол үшін сен араласпай отыр.
ат-енеңіз бір мінсіз керемет жақсы семья болса, өзің неге ат-енеңнің қолында тұрмайсың? Жаман кезін шығарып жүрді сен тұр қолында. Енді қызмет бар, мен ол кетіп қарым-қатынас жолдасыңызбен қандай болды? Мамам болғаттан бұл сұрақты қойуға міндетті мен енді. Қалай қандай болды деген? Қандай сұрақ? Қалай? Жалпы бір-бірлеріңізге сәйкес келдіңіздер ма? Бір-бірлеріңізді қанағаттандыра алдыңыз ба? Мысалы, сіз күйеуіңізді, күйеуіңіз сізді деген. Иә, әрине. Сізге толық көңілі толады ма? Толды ма осы уақытқа дейін? Толды, толмады деп айта алмаймын. Сіздер әңгімелесетін бе едіңіздер? Мысалы, қанағаттандым, жалпы мен саған ұнадым ба, ұнамадым ба деген. Әңгіме бола ма, ол туралы талқылайсыздар ма жалпы? Төсек қатынасы болсын, басқа да екеуіңізге жеке отбасыларыңызға қатысты мәселелерді? Иә, талқыланады. Сол кезде айтпайсыздар ма сіздер? Көңілімнен шықтың, жаным рахмет, Нұргүл, болмаса күйеуім саған рахмет деп. Жоқ, ондай әңгіме болмайды. Нұргүл өз сөзінде сіздің жастардың бөлмесіне түнде де күндіз де кіріп шығып жататын жөнінде айтты. Өтірік. Қайта-қайта рұқсатсыз кіре беретін кім сонда? Мен жаппасам, сен жаппайсың ба? Нені? Жаппайсың ба? Көрпе итакта жабылады ол, не үшін жабылмай қалу керек? Демек сіз кіресіз балаңыздың мынау көрпесін жабу үшін, е? Жабу үшін кіремін. Келініңіз жаппай ма? Жаппайды ол. Үстінде көрпе жоқ, жаурап бүрсіп жатады. Ол көрпені бұл жамалып алып жазады. Сонда үйде бірақ көрпе ма не? Өз бөлмеңіз қалып жатасыз ба балаңызға? Бұның төсегінің бәрін сарыағашқа апарып тастаған. Бірақ көрпе, иә? Сарыағашқа апарып тастаған. Үйде сол бірақ көрпе. Жаға ұстатарлық жағдай. Дінтанушы күйеуін өзге әйелмен ұстап алған Нұргүл өз абыройын ақтау үшін айғақтарды жайып салам дейді. Жарнамадан соң жалғаймыз. Өзіме шеп салып көрінгенмен жүрді. Бұл 25 жастағы бойжеткенің базынасы. Нұргүлден де, некеден де бас тартқан күйеу мен талақ естіген жардың жанайқайы бүгін астарлы ақиқатта. Бүгін біздің студиямызға Нұргүлдің жеңгесі келіп отыр екен. Оның бұл мәселе бойынша айтар өзі ақиқаты бар. Ендеше жеңгеңізді қарсы алайық. Сәлеметсіз бе? Күйеу балаңыз Сәлімбай мырза жөнінде не айта аласыз? Қандай кісі ол? Әкесін танытқасын, біз оны қызымызды бергіміз келмеді. Сонымен бұл айтты, жеңше мен қалайыншы, бір келіп қайтып, жаңа жауға шапқан жау жаман деп, қайтып келген қыз жаман деп ертен сіздерге атым келеді. Қалайыншы деп бұл жалынды. Енді жеңге ретінде айтыңызшы, Нұргүлдің ары таза ма? Жалпы қандай келін болуға тырысып бақты? Таза ара. Біздің мені енем тәрбиелейді бізді. Ене жатқасын, итке тамақ беріп, сосын жатындар деп. Ене жатқасын, жат деп тәрбиелейді. Мен қайын сіңілімді тамақ шашты, күйеуіне жаңа ата деп бір бәле деп жаман сөз айтты деп неғыламаймын. Оның бәрі өтірік дейсіз? Оның бәрі өтірік. Сіз жақсы келін болсаңыз, келіп абысынды тәрбиелеңіз. Тәрбиеге көнбесе, бұның жұрты бар, қайыны бар, бізге айтыңыз, келіп бетке сөкпеңіз сіз. Сіздің келген күніңіз кеше, білесіз ба? Мен бұны өзім тәрбиелеп өсіргем, өзім жібердім. Апа, сізді мен өзім құдалық қылып үйге шақырдым. Шақырдыңыз бұны айтпатқан дейді, соған сені отырсыз ба? Жоқ, мен сізді жаман демеймін, еш жаман демеймін ешкім. Бірақ сіздер вообще қызымызға күн бермедіңіздер. Өтірік оның бәрі өтірік күн бермедім. Апа, қойсаңшы, мен бәрін білемін ғой, мен бәрін білемін. Білесіз ғой, оны білмейсіз. Нұргүл, айтыңызшы, күйеуіңіз сізге мен тоқал алғым келеді деп келді ме? Сұрап. Тоқал алғым келеді деп кемейді, мен екінші әйел аламын. Аламын дейді. Мен аламын дейді. Сен ақжырап кеттің ғой? Яғни сізден рұқсат сұрап жатқан жоқ, дөп басып бір факт ретінде айтып отырмай. Ажырап кеттің ғой? Сіз не дедіңіз? Мен келіспеймін дедіңіз бе? Келіспеймін. Өйткені бір әйелін екі бала шағасын асырай алмай отырған адам қалай тоқал алады? Сіздің көзіңізге ол шөп салды ма? Иә, салды.
Дәлеліңіз бар ма оған? Дәлелім бар. Өйткені сіздің айтып отырғаныңыз үлкен айып. Әрине. Әрине. Мен жалған. Көрсете аламыз ба? Көрсете аламыз. Көрсетейік. Жаман оймен емес. Просто бала шағасына еке болсын деп оқыттыңыз. Өз еркімен еке бола алмаса, Құранмен ақ оқытыңыз. Сізді қайдан көрді ол? Айтыңызшы. Бала шағаңыз үшін бәрін жасаңыз. Курорттан көрді мені. Мә. Өзі маньяк емес пе? Книжкамнан атымды, телефон, туған күнімді барлық соцсеттен іздеп құрсын. Қатыным жақсы емес, мен ажырасқанмын деді. Иә, бір жылдан бері ма? А, значит, алдап тұр екен дедім. Себебі менің байымның қатындары да солай келген. Қатыным емес, әпшем, анау мынау деп. Тұрмыста болғансыз ба? Тұрмыстамын мен вообще. Давай лучше Шымкентке барғанда кездесейік. Нұргүл, кім-кіммен хаталмасы жатыр? Мен екінші балама аяғым ауыр кезде атам бұл кісіні курортқа жібереді, емделіп келуге. Сөйтсем бұл курортта мынау бұл деген әйел, үш бала шағасы бар әйел. Бір жылдан кейін мына әйелдің өзі звондайды маған. Сіздің күйеуіңіз бір жылдан бері маған маза бермей жүр. Мен сені алам, екінші әйел қылып алмасам болмайды. Балдарыңа өзімнің балдарым сияқты қараймын деген сияқты әңгіме айтады. Сен қайдан көрдің оны? Мен курорттан көрдім. Мені сол жерде, мен де күйеуіммен араздасып қалып курортта жатқан едім. Сол кезде көрдім, мен жағдайымды айтып жылап қалған едім. Күйеуің жұбатпақшы болды, мені сол жерде зорлады дейді ол. Ол сөздердің бәрі менде зорлады дейді. Бұл айтып тұр, зорлады деп. Зорласа сен неге сол кезде сот орындауына шағымдан бармадың? Неге бармадың? Енді маған не деп келіп тұрсың сен? Не айтып тұрсың? Жауап бере аласың ба? Қандай дәлелдерің бар деп мен оған сұрадым. Осы жағдайды білгеннен мен сотқа арыз бердім, ажырасуға арыз бердім. Атам айтты, анық сол ұнатып қалған болса, жүр екеуміз барып соны табайық та Сәлімбайға алып кеп қосайық деді. Міне, бұл атаның айтып тұрған нәрсесі. Сол бұл қалай жүрекке ауыр тиеді, сіздер ойлаңыздар. Бұл ажырап кеткеннен кейін айтқан нәрсе бұл. Ажырамай тұрып бұл. Ажырамай тұрып бала құрсағымда ет дейді. Ажырап кеткеннен кейін айтқан нәрсе бұл. Кейінгі нәрселер бұл. Әй, ұрзада. Мінезіңіз келіспеді деген бұл сотта. Ұрзада көрдіңіз. Жоқ, дәл бұл нәрсені білмесем де, атам сөйлесіп кеткен білмесем деп сен тыныш отыра тұр. Айт, міне мынау деп. Неге тыныш отыру керек екен бұл? Ол әшейін бір ғанасы бұл көрініп отырғаны. Одан кейін талай болып отыр. Талай дейсіз. Тағы да бар ма сонда? Бар. Құранда айтылады. Сендерге екеу, үшеу, төртеу алуға рұқсат. Бірақ оның ар жағын сөз тыңдаңыздар. Шулай бермей. Тыңдайық. Жоқ, сіздер тыңдаңыздар. Ол ар жағында егер әділдіктен қорқсаң, яғни әділ болмаймын деп ойласаң, біреу жетеді дейді. Бұл 3-4 факторлары бар. Мен оның бәрін тізіп жатпайын. Негізгі факторлар. Негізгі факторлар қоғамға байланысты. Ең бастысын айтайық. Қоғамда әйел саны еркек санынан басым болған кезде, екінші соғыс болып, не болса аштық болған кезде, әйелі бала таппай, бала сүйетін еркек екінші әйелге қақысы бар ма? Бала таппаса. Иә. Түсінікті. Әйелінің рұқсатынсыз тоқал алуға оның рұқсаты бар ма? Мүмкіндігі бар ма? Бұл жерде айтып жатқан нәрсе. Біздің ханафи мазхабы бойынша рұқсат сұрау керек. Бірақ әлемде ешқандай әйел өз еркімен рұқсат бермейді. Қазір біз неке қиямыз, қай кезде неке қиямыз? Ерлі зайыптылар өз еркімен мемлекеттік неке ЗАГСіне отырып келгеннен кейін ғана неке қиямыз. Яғни? Яғни? Тек қана? Сол заңды не? Ата заңымыз бойынша сол жөнінде бір ғана некеге рұқсат. Иә. Ешқандай төрт әйел алу деген жоқ. Заң бойынша рұқсат. Бірақ заң бойынша бұған тыйым да салған жоқ. Осында естен шығармаңыз. Өте қызық, өте қызық, әрине. Қазіргі біздің қазақ жігіттерінің айтатыны, Мұхаммед пайғамбарда төрт әйел алған. Міне осы. Біздің қазақ жігіттері мұсылмандықты төрт қатыннан бастап жатыр. Бұның күйеуі сауап үшін алып отырған жоқ. Шайтандық, нәпсі құмарлық. Оны ешқандай медресеге жол ашпайды. Сәлімбай мырзаның көздегені әшейін нәпсі құмарлық деп ойлаймын. Нәпсі құмарлық басқа еш нәрсе көріп тұрған. Сол серілікке дерек болар тағы бір дәйегіңіз бар ма? Бар. Ендеше экранға назар аударсақ. Тәлелдің бәрін жинап келсің ғой жаным ау. Сен Шымкент емессің бе? Жоқ. Енді? Кетіп қалмайсың ба? Сарыағаштамын. Өтірік. Монтаждаған өзі. Түсіріп жіберші түріңмен қосып. Өтірік. Монтаждаған әдейі кесті. Иә.
За рулем. Асықпа. Бір сағатта барам. Номері тұр, жазып тұр оны. Қалай монтаждай? Сол кезде отырып сізге звондағам. Біреу звондап жатыр. Тұр жаңа суретін жіберіп жатыр деп. Мә. Сіз дәл осыны көрсеткен үшін мен заңға сотқа берсем білесіз ба? Сотқа бер. Бер. Беремін. Адам сияқты өмір сүр. Жоқ, бұл жерде сен қатының бар. Екінші боласың да. Жоқ, жаппай. Қатының келісе ме? Жоқ. Одан не шаруаң? Қорқып жатыр ең ғой бағана. Келіспейді өлсе де деп. Қатын боласың ба, болмайсың ба? Болам. Ма басқа біреудің сөзі. Саған барайын да. Сенбен болсын емес пе? Шымкенттесің бе? Қайда? Шымкент. Қай жеріне? Балаңыздың қатын оқып тұр біреулер. Қанша уақытта келесіз? Мынан дәл аға жазған жоқ жеңше. Кел. Қане, қайдасың? Келдім, сен қайдасың? Өзіңіз тұрсыз, пастан өзіңіз жазған деп қарағаштамын деген. Бұл әйел тура мен тұратын домның алдында тұратын әйел. Тоже оранып алған әйел ол. Бұл әйел маған қызымның температурасы көтеріліп, мен түнімен ұйықтамай сол құсып атты, үйтіп атты, квартирада тұратын едім Тастайда. Ол Сарағашта қызметте. Сол күні ғана бос SMS-терді жібермес бұрын менімен сөйлесті. Қайдасың, Сарағаштамын? Ол негіз Сарағашта емес, ол Тастайда екен. Одан кейін мына әйел қазір сенің күйеуің мен осы агроколледждің алдында кездесемін деп жазып жібереді. Шық деп маған. Барып терезеден көре салғаны сол еді. Сарағашта от жүрген адамым зырылдап елікпен кетіп баратыр. Ол кезде мына келіннің вообще жұрнағы да жоқ. Ол жоқ болатын. Одан кейін осы інісінің бүкіл киімдерін киіп алған, елікпен кетіп баратыр. Сосын екі баламды сыртынан құптамын да, мен де шықтым алдынан. Мен шықтым, ары қарай мен көріп қалды. Не ап жүрсің мен? Сен неге жүрсің дедім. Мен просто мына жерге келбем деп. Сен қалай келесің? Сен Сарағашта жүредің ғой деп осыдан басталды. Міне мына әйел жазып жатыр. Сонда тыр жалаңаш суреттің бір-біріне жіберді. Жіберді. Оның барлығын өтірік түсініңіздерші. Одан кейін бұл өзі ағаның соткасын алады. Бүкіл записка деген ешнәрсе қояды. Өзі сосын записьтерді өшіріп тастайды. Сіз өткенде неге онда ағаның сообщениелерін барлығын өшіріп тастағансыз? Оның телефонын алатын, оның жазатын қайдан жүрген адам сияқты сөйлеп жатыр ғой мынау. Жоқ, мынау бұл кезде бұл келін болып түскен де жоқ қой, табалдырықты аттаған да жоқ қой, біздің өмірімізде не болып жатқан? Бұл білмейді. Мен екі баламен квартирада отырған, мен қызым ауырып жүгіріп жүрген, мен мынау неге сарлап отыр мына жерде келіп? Келіп квартираның ақшасын төледіңіз бе? Квартираның ақшасында емес мәселе, айтыңызшы. Төлеген жоқ. Сонымен Сәлімбай мырза, сіз таққан айыптарды мойындайды ма? Жалпы заңды некеде болған кезінде ол өзінің әйеліне, әйелінің көзіне шөп салды ма? Осы сұрақты біз сіздің ұлыңызға қойған болатынбыз. Оның қандай жауап бергенін тыңдайықшы. Олар маған жіберді, мен оған жібердім. Олар маған жіберді мысалы да. Мхм. Енді ол жіберген нәрсені қалай шөп салды айтасыз оны? Бірақ арасында әңгімесі де бар ғой. Мен одан бері талап еткен жоқпын, маған жіберді, сұраған жоқ оны. Ол қарым қатынас жоқ. Біреулер жіберді суретті. Көрдіңіз бе? Шөп салу. Мен қазір ашық айттым, оған үйленемін дедім. Сенімен тұрмаймын дедім. Мен басқа қатын аламын дедім. Сенімен тұрмаймын дедім. Сен маған лайық емессің дедім. Егер дерек пен дәйекпен сөйлейтін болсақ, біз телефон шалғанымызда Сәлімбай мырза әлгі суреттерді алғанын мойындап отыр, ол бір. Демек, жазысу, хат алмасу болған. Ары қарай болған ба, болмаған ба, ол жағы бізге белгісіз. Бірақ хат алмасудың болғанын мінекей сіздің ұлыңыз мойындап тұр. Біреулер жазды деп тұр ғой аға. Жазды деп тұрған жоқ, алдым деп тұр. Бұл кісінің мамандығы негізі компьютер мамандығы. Аға соткіні тым білмейді, тілін түсінбейді. Ал осы жеңше ағаның сөзіне барамын. Сен қайдан білесің сен, Отон? Сен қайдан білесің? Мен білмеймін. Тұрмасаң сен бөлек қарайсың. Бір жыл, бір жыл білесің сен бәрін. Сен қайдан білесің? Бұлар қазір маған жолаттайсың. Сол жігітпен бірге тұрдың ба сен қайнағанмен өзі? Қайнағанмен бірге, қайнағанмен. Білемес дегенмес бағадан бері айтып отырсың, айтып отырсың. Ол ондай емес, ол ондай емес, ол ондай, бұндай деп. Қайдан білесің оның бәрі бірге тұрмайсың ғой? Төрт ай болды, жеңше ағамен бірге тұрды. Төрт айдың ішінде бәрін үйреніп алдың ба не? Кімнің мінезі қандай екен? Иә, білдім. Бұл кісілер өте момын кісілер, көрегенді кісілер. Сіз қаяқтан білесіз? Мына кісі тең емес оларға вообще. Салихалы отбасыдан шыққан күйеуім талақ айтып абыройымды айрандай төкті дейді 25 жастағы жалғыз басты ана. Жарнамадан соң талақкер күйеудің ақиқатын айтамыз. Нұргүл.
Нұргүл күйеуінің көңілдестерін санап жүргенде, ата-енесі мен жары келінінен күдіктеніп, қос бала бөтен біреуден деп айды аспанға шығарған екен. Экс-келін арнақтап күдікті сейілту үшін ДНК сараптамасын тапсыруға келісімін беремен. Басты сұрақ осы. Жалғастырайық ендеше. Екі баламыз бізден болмаса да алимент төлеп атырық деген әңгіме бала, бізден емес, сонда да сені қатынға алып отырық дейді. Өтірік, онда ең көші айтқан жоқ. Басым тыңдады, Громкіге басы қойдым мен, әдейі басы қойдым мен оны. Бұл шылай еңіне кім айтты оны? Сіз айтқан жоқпын мен, жаның шықсын, айтқан жоқпын. Қарғамаңшы, қарғамаңшы. Неге сонда жаман сөздері айтып жатыр? Қайнатаңыздың осы мәселе жөнде не айтқан тыңдаңызшы одан? Қайта? ДНК мәселесін біз қарсымыз, сонда өзім қарсы нәрсеге. Істемеген нәрсеге, талып қалған нәрсеге өзіміз қалай жауап береміз? Ол ДНК-ден тағар бізден шықса екен, онда жауап берейік, ал нәтижесі. Неге ол қарсы болған нәрсеге? Намыстансақ. Сонда сұрақ біз қайтып оны қалқымет өрінен тұрмайды. Білсеңіз неге қаста дәлелдеп тұрмайды? Бір ай кетеді, Нұргүл, сіз айтыңызшы, алиментке бердіңіз ғой заңды? Бердім, 2018 жылы алиментке бергем. 2019 жылы 3 жасқа дейін тағы да алиментке бергеммін. 2 айда 40 мыңнан төледі, соңғы 3 айда 20 мың теңге төледі. Енді жаңағы сот орындаушылар, осы алименттің мөлшерін анықтайды. Кешірін, кешіні тартыңызшы. 2 балаға 14 мың теңге алимент шығарып берген. 2 балаға 14 мың теңге. Балалардың жағдайы қалай, денсаулығы қалай, ең басты мәселе осында. Менің қызым қазір уже 3 ай болды. Өзінен өзі құлап қалады. Мен қазір оны апармаған жерім қамады. Мен не үшін келіп отырсың, не үшін бір жоспар бар деп отыр ана жерде кісі же. Бұның артында ешқандай жоспар жоқ. Маған тыныштық керек. Екі балам мен тұрайын. Менің қызым 4 сағат реанимацияда жатты. Ес түссіз. Әр құлап қалған сайын қашан өліп қалады екен деп мен қорқамын. Чтобы ол құлаған сайын өзінен кетіп қалады кәдімгідей, өзінен кетіп қалады. Сіз қайдан білесіз, оның басының миы ісіп атқан шығар. Кислород жетпеген сайын құлап атыр, сіз жоқ кезде құлап қалса, қызыңыздың жағдайы не болады деген сияқты. Маған врачтар қайта қайды. Оның түсіретін әр аппаратына менің ақшам жетпейді. Өйткені мен қазіргі таңда қызым ауырғаннан бері қасынан шықпай отырмын. Айтпесе ана жерде столовияда да жұмыс істедім. Біреудің үйіне барып уборка жасап беремін, 2-3 мың теңге аламын. Мен сөйтіп күн көріп жүрген адаммын да. Сондай жағдайда бұл кісілер талақ берді, атаң өйтті, бүйтті деген әңгіме. Мен барып тыныш отырсам да маған тыныштық жоқ. Маған беретін алиментін уақытылы төлей ма? Ай сайын итке сүйек лақтырғандай қылмай, ай сайын уақытылы төлеп тұрсын, менің басыма тыныштық берсін, талақтары өзіне, мен заң жүзінде ажырасып кеттім, маған одан басқа еш нәрсе керек емес. Екі балам аман бол, мен соларды тура жолмен өсіріп жеткізсем болды. Менің арманым да мақсатымды. Оның артында тұрған ешқандай жоқ бар да, ешқандай нәрсе жоқ. Екі басты мәселе, маған тыныштық берсін дейді. Тыныштық бересіздер ме? Береміз тыныштық. Мазасын алмайсыздар ма? Олыңыз талақ бердім деп елге жаймайды ғой. Елге жаймайды шығамын. Ең басы, кішкентай немереңіз қазір ауруханада екен. Реанимациядан енді шығыпты, оған қаржы керек. Немереңіз үшін жаныңыз ашый ма? Соны айтыңызшы маған. Ашиды, береміз, немереге береміз. Аты кім немереңіздің? Фатима. Білесіз ғой. Білемін неге білмеймін, жынды емес ғой. Жақсы көресіз бе? Жақсы көремін. Ендеше көмектесіңіз немерелеріңізге. Басты мәселе осында. Сол осыға келу керек па? Осыға келмей-ақ шешуге болатын еді ғой. Мен айтып берді, әр әйел рухани бай болса, әр әйел өзін қорғай алса, өзімен айналыса, осы күйеуінің жаңдай ата-ененің әр бір телефонын ақтарып дейміз енді. Неше түрлі жағдай болады ғой. Бірақ әйел адам өзі рухани бай болса, өз-өзімен айналысса, керісінше ол күйеуіне қызықты болады. Әр әйел сондай қызықты болса, қылықты болса деймін. Мені күйзелтетіні біздің қоғамда әйел қандай болу керек деген нәрсе көп айтылады да, ал еркек қандай болу керек деген нәрсе айтылмайды. Мысалы сіздер отырсыздар. Меніңше
Мысалы, сіз неге олыңызға үйретпейсіз, әйелді қалай аялау керек, балаға қалай қарау керек. Меніңше, қоғамдағы басты мәселе осы сияқты, әйел өз ақ білет қандай болу керектігін. Бірақ, неге еркек білмет өзінің қандай болу керектігін? Мен қазір осыған ызаландым. Неге еркек білмет өзінің қандай болу керектігін? Мәди ұстаз өз сөзінде көп әйел алу мәселесіне кеңінен тоқталды. Және оның бірден бір себебі әйелдердің еркектерден көп болуы деп атап өттің. Солай ғой, пайызбен шаққанда қазіргі жағдай қандай болып тұр? Қазір, дәл қазір менде мәлімет жоқ. Осыдан мен бір 5 жыл бұрын тексерген кезде 3 есе көп. 3 есе көп. Бір еркекке 3 әйел сіздің ойыңызша. Бірақ сіз енді өз сөзіңізде айтып отырсыз, статистиканы тексермедім деп. Біз тексердік. Біз қазіргі жағдайды тексердік. Ендеше барлық жігіттердің және әйелдердің құлағына алтын сырға. Экранға назар аударсаңыздар. 2020 жылғы мәліметтерге сүйенетін болсақ, ер адамдар саны Қазақстанда 9 миллион 99 мың. Әйел адамдардың саны 9 миллион 676 мың. Яғни бір еркекке бір бүтін 100-ден 6 әйел ғана келеді екен. Бір әйелге, бір еркекке 3 әйел деген жалған жағдай өзгерді. Ақиқат осы. Аман, сау болыңыздар. Деректерді тексеріп жүріңіз.